Сәлем, каналға келген барша достар, лайк басып тіркеле кетіңіздер. Бүгін Трендеу сайты бойынша тегін сабақты жалғастыратын боламыз. Алдыңғы сабақта біз бір товарға заказ салғанбыз. Бүгін осы заказ салу кезінде қажет болатын фишкалармен бөлісіп, доставкасы туралы айтатын боламын. Бұл бізде басты бет. Қазір бір товарды таңдап қарайын. Мына футболканы қарасам, астында жазылған, егерде товар құны 100 лирадан асатын болса, онда каргоға тегін жеткізілетін болады. Яғни, магазиндерде егер товар саны өте арзан товар құны арзан болатын болса, 100 лираға жетпесе, көбінде карго складқа дейін доставкасы ақылы түрде жүргізілетін болады. Оның суммасы заказ алған кезде сіздерге шығып тұрады. Соған мән беріп қараңыздар. Шамамен 200-300 теңге әрқалай магазинге товарға байланысты болуы мүмкін. Мына товардың құны 44 лира болғандықтан каргоға ақылы түрде жеткізілетін болады. Енді мен алдыңғы сабақта тапсырыс берген товарымды қарайын, ошының хесабымды басамын. Тум сипаришлерим. Тапсырысыңыз алынды деп тұр. Әзірге каргоға жеткізілмеген екен. Менде каргоға бір күн ішінде жеткізілетіні жазылған. Қарасақ, каргоға жеткізілу құны 19 лира болған екен. Алайда товардың құны 100 лирадан артық болғандықтан, минус 19 лира товардың тек өз бағасы 159 лира ғана ұсталып тұр. Сондықтан арзанырақ товарға заказ бергенде неліктен артық ақша төледіңіз, соны мән беріп қарап алыңыздар. Енді доставкасына келетін болсақ, товарлар Имрокет каргосы арқылы егерде беретін болсаңыздар, авиадоставка әрбір сәрсенбі, бейсенбі күндері жүргізіледі. Ол жайында алдыңғы сабақтарда атап өткен болатынмын. Әзірге доставканың бағасы 7 доллар. Доллардың өзгеруіне байланысты доставкасы да өзгеріп тұруы мүмкін. Сондай-ақ осы Трендеу сайтында заказ беруге болмайтын тыйым салынған товарлар бар. Ол қандай товарлар? Оған азық-түліктер, есірткілік заттар, дәрі-дәрмектер, электроника, сұйықтықтар, осындай товарларға заказ салуыңызға болмайды. Егер ірі габаритті ауыр товарларға заказ берсеңіздер, онда сіздерге автодоставка жүргізіледі. Оның жеткізілу күні 20 күнге дейін созылуы мүмкін. Мысалға, үйге қажет жиһаз, заттар осы автодоставка арқылы жеткізілетін болады. Товарыңыз Алматы қаласындағы складқа жеткізілгеннен кейін, сіздерге менеджер өздеріңіз көрсеткен телефон нөмірі арқылы товардың жеткізу бағасын барлығын жіберетін болады. Сол кезде доставкасына төлеп, өзіңіздің қалаған жеткізу жолымен алдыра аласыздар. Складқа өзіңіз барып алсаңыз болады, такси жіберсеңіз, немесе менеджерге почта арқылы, пойыз арқылы, тағы да жүк көлігі арқылы салып жіберуін өтінсеңіздер болады. Әр жеткізу жолының қай қалаға баратынына байланысты өзінің жеткізу құны болады. Енді сіздермен сатып алынған товар туралы толық ақпарат көру, трек нөмірді қарау бойынша ақпаратпен бөлісе кетейін. Ол үшін бағанағы хесабим, тум сипаришлерім өтеміз. Бұл жерде атап өткендей барлық сатып алған товарларыңыз тұр. Екінші менде бір магазиннен 3 товар алғанмын, жеткізілген, тесілім етілді дейді. Madmex деп магазин атауы тұр. Астындағы жазуды басатын болсақ, магазинге қарай өтеміз, және де оценка қой дейді. Бұл жерде товардың сапасына, сондай-ақ жеткізілуге баға қоя кетсеңіздер болады. Сондай-ақ фото жүктеулеріңізге болады. Товардың сапасы өте жақсы келді. Каргоның жұмысы да жылдам 10 күннің ішінде товар жеткізілген болатын. Баға қойғаннан кейін қажет болса фотоларыңызды жүктеп жіберсеңіздер болады. Енді артқа шығайық. Астыға қарай түсетін болсақ, Трендеу ассистент дейді. Ассистентпен жүресіңіз болады. Астында чет фактура. Осы товардың чегін ашып қарасаңыздар, немесе жүктеп алсаңыздар болады. Чекмен де жүктеліп жатыр. Осылай сіздерге товар туралы толық шекті мәліметті шығарып береді. Әрбір товардың бағасы, код номері барлығы осы шекте белгіленген.
Енді трек номер қараймыз. Ол үшін теслимат детей деп басамыз. Бұл жерде заказ номері тұр. Ең бірінші номер бізде астында тұрған ұзақ номер, бұл товардың трек коды болып табылады. Егер де сайт отслеживания бар карго арқылы, мысалы Imexport каргосы арқылы заказ алатын болсаңыздар, оларда әрбір товардың код номерін енгізетін өздерінің сайттары бар. Сол сайтқа осы трек номерді енгізу арқылы товарыңыз қай жерде келе жатқанын барлығына отслеживание жасап отыруларыңызға болады. Товардың трек номерін көргеннен кейін астында долап деп тұр. Бұл дегеніміз біздің OLX тәрізді. Оның жайында келесі сабақта айтатын боламын. Сабақ жіберу үшін каналға тіркеліп кетіңіздер. Сондай-ақ әрбір товардың өзіне жеке кіріп, өздеріңіздің отзывтарыңыз, комментарийлеріңізді жазып қалдыра аласыздар. Баға қоямын. Сіздерге қажет товарды ұсынып отыруымыз үшін өзіңіздің мәліметтеріңізді, яғни бойды, салмақты қалдырып кетсеңіздерге болады. Бойды жазайын, салмақты. Отзывтар жариялауға келісім беремін деп галочка қоямыз. Фото мына жерге комментарий жазсаңыздар болады. Жіберілді. Және де магазиннің атауының астында тіркеу белгісі тұр. Магазинге жазылу арқылы, яғни подписка жасау арқылы сіздер жаңа товарлар туралы уақытылы хабарламалар алып отыратын боласыздар.